бүгін премьер министр қолға алынған шаралардың арқасында батыс қазақстан облысындағы жойқын су тасқынының бетін қайтар алдық келесі міндет атырауды қорғау деді олжас бектенов еліміздің батысындағы су тасқыны бойынша жедел кеңес өткізіп өңірді ауқымды тасқыннан қорғау мақсатында ұзақ уақыт күшейтілген жұмыс жүргізіліп жатқанын айтты сондай ақ батыс қазақстан облысындағы өңірді тасқыннан қорғау жұмыстарының нәтижелі болғанын атап өтті атап айтқанда су тасқынына қарсы алдын алу іс шараларына он астам адам және екі мыңға жоқ техника тартылды ұзындығы шамамен 150 шақырым болатын қорғаныс бекеттері салынды 1,3 миллион құм толтырылған қапшық төселді орал қаласының тұрғын үйлері мен әлеметтік нысандарына су жеткен жоқ енді дәл осындай тиянақты жұмысты атырауда атқару керек себебі күн сайын жайғозеннің су деңгейі көтеріліп барады қауіпті белгіге дейін шамамен жүз сантиметр қалды деді үкімет башысы.